Түркияның Қара теңізден табылған газ қорының көлемі 710 миллиард текше метрге жетті. Бұл туралы мәлімдемені президент Режеп Тайып Ердоған жасады. Оның дерегінше қосымша 58 миллиард текше метр көгілдір отын резерві Кайкума 1 кешенінен анықталған. Осыған дейін бұл ауданнан 652 миллиард текше метр газ табылды. Айта кетсек, Түркияның өзінде мұндай отын өте аз, сондықтан Анкара газ мәселесінде Ресейге, Әзербайжанға, Иранға, Қатарға, АқШ-қа, Нигерияға, Алжирге тәуелді.